Ал іздесе тапқан, тапса қуанады. Енді адамның ақылы сөзінде тұрады, нұры көзінде тұрады дейді. Адамның аузына келген сөз ақылмен келу керек. Менің ойымда сөйлеу үшін ойлау керек, жұту үшін шайнау керек. Ойланбай сөйлеген сөз адамды опыққа апарады. Ойланып сөйлеу керек дейді. Енді ойда, үйде болсын, түзде болсын, адам өзін бір қалыпты, кішіпейіл, сабырлы ұстау керек деп ойлаймын, еңбекпен. Мен мына келе жатқанда кез келген заттың қай жерде жатқанын, оның қалай тұрғанын нақты білемін. Еңбек еткен адамдарды жақсы көремін. Жалпы өмірімде сондай. Әйел өмірдің өзегі мен күре тамыры дейді. Әйелің ақылды болсаң, төрт құбылаң түгел дейді. Немесе әйелің ақылды болса, бүкіл байлықтың тең жартысы дейді. Әйел сұлу бола ма, болмай ма, ол табиғаттан, бірақ ақылды болу парыз екен әйелдер. Әйелдер адал болса, ол періштедей пәк болса, оның мерейі үстем тұрады екен. Ол баланың алдында да, ер адамның алдында да. Сондықтан бүкіл үйдің ұйытқысы әйелдерге көп нәрсе байланысты. Сол адалдығы мен әділдігі адамды сол бір қарыздар етеді, сондай болуға. Сол айтады, бір адамды көргенде несін айтасың деген, бір адамды көргенде жақсы қасиетін айту керек депті. Ей, неге деп сұрапты. Жақсылықтың қадамы ұзақ, бара жері алыс депті. Арамның адымы қысқа, бара жері жоқ депті. Ей, ол адам ондай емес шығар десе айтты. Егер ол адам ондай болмаса, сондай болуға қарыздар депті. Жақсылықтың қадамы ұзақ, бара жері. Жақсылық деген қандай деп сұраса айтты. Жақсылық деген ол ауыр нәрсе депті. Құдықтан суды тартып алғандай депті. Жамандық деген не? Жамандық оп-оңай нәрсе. Шелектегі суды төге салғандай депті. Ал енді жалпы келін болғаннан кейін үйдің түтіні түзу шықсын дейсің. Ілмектен сілмек таға берсең, жағдай қиындай береді. Келіні бар адамның бір көзі көріп, бір көзі көрмеу керек дейді. Бір құлағы естіп, бір құлағы естімеу керек. О не деген сөз? Бұл қарилер біреу үш түрлі болады дейді, біреу екі түрлі болады. Қазыналы қария, қазмыр қария деген болады екен. Даланың қазынасы мал дейді екен, үйдің қазынасы қарт дейді екен. Қазыналы қарт кешірімді болу керек, мейірімді болу керек. Келінге жақсы нәрсені үйрете беру керек. Келін де өзің қызың сияқты нәрсе. Келіндеріміз бізге жақсы немере тауып берді. Келін түссе бізді шақырады. Бірақ мен анандай бәле тұрған жерде отыра алмаймын. Шетін жерде.